Сәлем достар, сіздермен бірге мен Gamer KZ. Бүгін мен бір программа айтатын боламын. Ендеше кеттік. Habits of my heart. I can't say no. It's ripping me up. Достар, біздің программамыз Minecraft P-ге арналған. Ол өте күшті. Ол өзі үйлер шығарып береді. Play Market'тен жазуға болады. Көрсетейін, мысалға. Построй. Осылай жазасыздар. Міне, постройки для Майнкрафта. Басамыз. И мына Міне. осы сурет, міне осындай сурет. Строитель для Майнкрафт. Міне. Менде бұл программа жазулы. Қазір сенбесеңіз, көрсетемін. Міне, мынау шын. Қазір бәрінен шығып кетеміз. Енді міне, сол программаға кіреміз. Сосын міне, мынау механизм. Ал мыналар үйлер. Қай үйді басасыз, сол үй сізде Майнкрафт бір жер, өздеріңіз плоский жер ашасыздар ғой. Сосын Майнкрафтты скрыть етіп жабасыз, жабасыздар. Мысалға, мен қазір біреуін таңдайын. Кішкентай сыйып үшін. Міне, мысалы, осыны таңдайын. Осы шынымен, құрметті достар, осыны таңдаймын. Далее. Міне, бұл өздеріңіздің картаңыз. Анау Майнкрафттағы. Ашқан жерлеріңізде. Иә. Міне, мой мирде біреу аттарын қоймай сондай. Мен бірақ городқа істеймін. Өйткені мен қала қылдыртып жатырмын бәрін. Несін бес Высота қыламыз. Жерден высотасы 5. 2-ге қойыңыздар, максимум 2-ге қойыңыздар. Міне, бұдан бүйтіп шығатынды бассаңыз да болады. Сосын Өз міне, шығып кетеді. Открыть Майнкрафтты. Қазір Майнкрафттан көретін Міне, боласыздар. кіреміз. Город деген жерге кіреміз, манағы айттым. Карта город. Анадан городқа кірдік, енді мынадан да қазір городқа кіреміз. Өзіміздің ашқан жер город деген. Басында біздер бұны білмедік, сосын интернеттен, Play Market'тен шұқылап көрдік. Шықты сол кезде. Играть басамыз. Міне, өзіміздің мана мен осы город дегенді бастым. Өзі мана неде осы программада осылар болды, осындай жерлер, аттар. Аттары болды. Біз город таңдадық, сол үшін біз қазір городқа кіреміз. Городта мен көп үй салып тастадым осылай. Сол таңдап таңдап Сенбесеңіз, көрсетеміз қазір. Самолет істедім, оның бәрін өзім істей алмаймын. Неден істедім? ферма. Лайктарыңызды аямаңыздар. Міне, құрметті достар, осындай. Әртүрлі жер. Так, біз Қазір үйіміз самолет. міне, міне. Міне, құрметті достар, біз Бұл біз жасаған мына мост па, бір нәрсе ғой. Үй ма? Қатып тұр, по-моему. Жоқ. Міне, осы. Міне, біздің қазір самолетті көрсететін боламыз. Самолетіміз қайда? Мен самолет салдым. Құрметті достар, ана жақта, по-моему. Көрдіңіздер ме, құрметті көрермендер? Мынандай үйлер мен өзім сала алмаймын енді. Міне, самолет. Ұшақ ішіне кіре ала ма? Кірінеді, бірақ айдалмайды. Машина. Полицейский машина өздері істеп береді соны. Мынау машина механизмін істедім бұны. Өздері істеп берді. Осы программаны, жаңағы программаны қолданыңыздар. Өте күшті программа. Сіздерге дұрыстап түсіндірген қалай істейтін. Қазір новый жер ашамыз Майнкрафттан, міне. Плоский жер ашыңыздар. Плоск. А то ана жақтан мешать етеді нелер, ағаштар. Плоский болмаса, ағаштар мешать етіп, әр жерге шығып кетеді да, сосын Міне. таба алмай қаласыздар. Майнкрафт П дегенге кіреміз. Так, қазір кіреміз. Міне, ойланып жатыр. Так. Қазір играть деп басып, сол новыйдан ашамыз. Сосын Сіздерге дәлелін көрсетеміз, қалай істейді бәрін. Міне, играть. Өздеріңіз ашасыз ғой кәдімгідей плоский жер, анау жер. Плоский бірақ. Плоский жақсы. Плоский жақсы сіздерге. Атын бірдеңе деп қояйын. Білу үшін. Это мой мир толпа. Өтірік қоя бер, мысалға, город бір. Ана город ноль. Нормально, мирно. А то нормальныйға қойса, нормальныйға қойсаңыз, зомбилар келіп мешать етеді үйлеріңіз. Ішіне кіріп кетеді. Не? Енді ашып кіреміз осы жерге. Играть. Қазір дәлелін көрсетеміз. Жан жақты көрсетеміз. Иә. Ештеңе жоқ болады. Содан кейін барып жаңағыға скрыть етеміз. Мынаны не істейміз да? Міне, құрметті достар, көрдіңіздер ма? Ештеңе жоқ. Ештеңе. Аштық. Міне, аштық, ештеңе жоқ. Город бір атын жаттап алдыңыздар ғой. Енді қараңыздар. Міне, осы жер. Шығып Осы кетеміз. жерден міне Город бір аты шығып шығамыз. кетеміз. Және де міне. Енді бәріне шығып кетеміз. Әйтеуір Бәріне. Майнкрафттан шығып кетеміз. Сосын сол программаға кіреміз. Бұл программа 100% істейді. 100%. Және де міне, әртүрлі нелер бар. Жанға жүре берсеңіздер. Жанға жүрсеңіз, асыға да жүрсеңіз, көп болады. Міне, осындай Жанға жүре берсеңіз, әлі басқа үйлер емес, фермалар бар. Замоктар болады. Құрметті Міне, достар. Модель әртүрлі. Техника бұл Міне. осындай нелер. Космический корабль, әне әртүрлі, құрметті көрермендер. Осының бәрі істесеңіздер, істейді бұл. Модерн дейді. Мен бір үй қосып аламын. Бір аз үйді қосып алайық. Кішкентай. Кішкентай мына үйді. Міне, Міне. міне, Сосын далее. Контент про версия, это про версия. Ок. Далее. Бұл тек қана неге? Басқа версияларға дейді. Онда міне, модерн деген басқасына кіріп көрейік. Так. Біздер, біздер, біздер. Бірден білу үшін мына үйді алайық. Мынау Міне, көк. Мынаны алайық. Жаңа, иә, соны бас. Басамыз. Далее. Міне, біздікі город бір, жаттап алдыңыздар ғой, город бір, міне. Міне, осы соны басамыз. Өзіміздің ашқан жерімізді басамыз да. Содан кейін высотасын қараймыз. Үште тұрсын. Бір нәрсе басқан кезде осы реклама шығады. Міне, шығып кетеміз. Открыть. Майнкрафтты Болды. басамыз. Құрметті көрермендер. Енді күтеміз. Играть солар мана Манағыдай ғой, мынаны өз басамыз. жерімізге кіреміз. Қазір көп ұзақ ойланатын болып кетті. Играть жасамыз. Мана өзіміздің, міне, город бір. Мынау город манағы. Міне. Город бірге кіреміз. Және де қазір анау болуы керек. Болады. Болады ғой, 100% болады. 100%. Құрметті достар, бір бұл монтаж емес. Шын барлығы. Міне. Сенбесеңіздер, интернетте қараңыздар, орысшасы бар, несі бар. Біздер бірақ өзімізде өзіміз тексеріп көрдік. Шын ба екен, өтірік па екен? Шын болып тұр. Сосын анау қазақшасы болмаған соң біздер түсіріп жатырмыз қазақшасын. Не? Шынымен мана ештеңе жоқ болды бұл жерде, ештеңе. Енді бар. Жаңағы біздің таңдаған үйіміз шықты. Өздеріңізге қалаған несін істей берсеңіздер болады. Әдемі үйлер істеуге Және де болады. ол несі тегін. Сол жері қуантады да адамды, тегін. Тегін жазады. Құрметті, міне, ішін көрсетейік. Мен өзім де көріп тұрмын бірінші рет. Мен де. Мынау типа не? Өздері осындай құрап береді. Мынау қалай еді? Типа умальник. Қалай еді? Умывальник. Иә, сол. Су ағып тұрады. Сундукта не бар? Сундукты өздері салып Блоктар. береді. Так, мынаны творческий емес, выживанияға қылдырсаңыздар да болады. Сол кезде выживание етіп Бірақ жүресіздер. зомби келмейді, по-моему. Зомби Міне мынау. келетінге қылдырсаңыздар күшті, выживание қылдыртып. Сол кезде кәдімгі үйдегідей. Міне, Кәдімгідей. мынау балкон. Балконымыз әдемі. Балконнан бүйтіп түсуге болады. Выживанияға қойсаң, жүрегіңіз де азаймайтын шығар, ә? Азаймайды. Азаймай ма? Азаймайды. Міне, құрметті достар. Терезе, жоғарғы терезе. Әдемі, мен осыны әдемілеп тастаймын. Видеомыз бітуге жаздады. Қош, сау болыңыз. Видео ұнаса, лайктарыңызды басыңыздар. Кеттік. Habits of my heart. I